әлеуметтік маңызы бар деген азық түлікке де баға өсуде және оларға деген бағаның қалыптасуын тексеру мақсатында Екібастұз қаласының кәсіпкерлік бөлімі Аманат партиясының қалалық филиалы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен бірлесіп әлеуметтік серіктес дүкендерді аралап түсті. Масло это 772 теңге. Рис у нас 277 теңге. Мука первый сорт 155 теңге. Гречка 437. Макароны 253. Соль 57 теңге. Бұл жерде қанттың бір келісінің бағасы 369 теңгеден екенін байқадық және ол тек бір адамға екі келіден берілуде. Кезекті сауда орнында сатып алушылар мониторинг топ мүшелерін сұрақтың астына алды. Тағы бір әлеуметтік серіктес емес дүкенде қант бағасының 533 теңге екенін көрдік. Сатушылар өздері 485 теңгеден аламыз деп бағаның құралауын есептеп берді. У нас идет мешок сахара, 50 килограмм один мешок вышел 24 250, делим на 50 килограмм. У нас по 485 мы взяли у Адама, плюс 10% наших. 533,5 выходит, мы поставили 533. Ас атаса нанның бағасы да көтеріліпті. Бір дүкендерде ең арзан Лейла наны 100 теңге болса, қалғандары тағы 25 теңгеге қымбаттаған. Обычный формовой первого сорта. У вас остался... О чем они сейчас? На ведь было 150, есть? 125 было. Было 125, сейчас 150. С какого дня подорожал? С вчерашнего. Со вчерашнего дня. Сегодня мы с мониторинговой группой. Бүгін біз мониторингтік топпен бірге Павлодар әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының әлеуметтік серіктес дүкендерін және басқа да сауда нүктелерін аралап түстік. Біздің мақсатымыз әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер бағасын қадағалау. Әлеуметтік маңызы бар азық-түліктер қатарына қант, күріш, қарақұмық, тұз, макарондар, күнбағыс майы және тағы да басқалары жатады. Бүгінгі күні олар тұрақтандыру қорымен жұмыс істейтін дүкендер де бар. Қант бір адамға екі келіден сатылуда. Оны алу үшін кезекте бар екенін көрдік. Жалпы ол азық-түліктер бар. Халық арасында әлеуметтік дүрлігу жоқ.